Бұл азамат есірткішін бәріне барғанын айтады. Ал бір уақыттарда тіпті есірткінің салдарынан отбасымен достарынан дайырла жаздадым дейді. 16 орталығына жаңа өмір бастау үшін өз еркімен келдім деген ол, үш айдан бері ем қабылдап жатыр екен. Мен тәуелді болғанымның салдарынан жақындарымнан айырла жаздадым. Дұрыс ойлауды доғардым. Менің ешкімге керегім жоқ секілді болды. Алайда мен 16 өмірімді өзгертуді шештім. Және ол қолымнан келетіне сенемін. Емделіп, үйленіп өзімнің отбасымды құрғым келеді. Менің ойымша кез келген адам ниетті болса, тәуелділіктен арыла алады деп ойлаймын. Орталыққа тіркелген науқастар ең алдымен психологиялық терапиядан өтеді, сонан соң ғана ем қабылдау басталады. Қазір психикалық орталықта 5000-ға жуық адам тіркелген, ал мамандар тіркеуге алынбағандардың саны әлдеқайда көп екенін айтады. Қазіргі жастар интернеттен жаңағы Европаға еліктейміз деп өздерін еркін сезінгісі келеді. Ата-анасын тыңдағысы келмейді, жеңіл жолмен жұмыс ақша тапқысы келеді. Жаңағы заттарды тарату арқылы бұлар ақша көзі деп ойлайды. Отбасымды осымен асырай аламын деп сөйтіп жүрген кезде өздерін түскенін білмей қалады. Дәрігерлер қазіргі таңда героин өнімін пайдаланатындар саны бұрынғыдан әлдеқайда азайған дейді. Дегенмен кейінгі уақытта жастардың арасында синтетикалық есірткі тұтынатындар мен оны таратумен айналысатындар көбейгенін жоққа шығармайды. Қазіргі таңда қан тамырына қолданатын героин нашақорлықтағы науқастардың саны азайып отыр. Өйткені олар қан тамыр арқылы қабылдаған екен, науқастардың организмі, ағзасы ешқандай да химиялық затқа төтеп бере алмайды. Көбісі қайтыс болып кетеді, болмаса соматикалық неврологиялық ауруларға ұшырап, өмірден кетіп жатады, немесе түрмеге түсіп жатады. Қазіргі таңда жастардың көбісі бізге есепке алынбай, синтетикалық, медициналық емес, синтетикалық нашаға беріліп отыр. Ол дегендеріңіз кез келген аптекаларда сатылатын қосымша психотроптық препараттар. Дәрігерлер наркотикалық немесе алкогольді өнімдерге тәуелділіктен арылуға болады дейді. Тек науқастың нақты мақсаты мен ерік-жігері болса жеткілікті. Ал мамандар емді әр науқасқа жеке тағайындайды. Ең бастысы берілмей соңына дейін күресу дейді мамандар.